Есепті шешеміз. Көрмеге бару үшін 27.450 теңгеге билеттер сатып алынды. 3-ші сынып оқушыларына 28 билет, ал 4-ші сынып оқушыларына 33 билет. 3-ші сынып оқушыларының билеттері мен 4-ші сынып оқушыларының билеттері үшін қанша ақша төленді? Кестені құрамыз. Есепте бірдей билеттер көрсетілгендіктен олардың бағасы бірдей. Әр сынып үшін билеттердің құнын білу керек. Құнын білу үшін билеттердің бағасы мен санын білуіміз керек. Билеттердің бағасы белгісіз. Қанша билет үшін 27.450 теңге төленгенін анықтаймыз. Бұл сан 3-ші сынып оқушылары мен 4-ші сынып оқушыларының билеттерінің саны. Демек, бірінші қадам билеттердің жалпы санын табу. 61 билет үшін 27.450 теңге төледі. Біз билеттердің санын және олардың құнын біле отырып, билеттің бағасын таба аламыз. Енді біз әр сынып үшін билеттердің құнын таба аламыз, өйткені біз билеттердің саны мен олардың бағасын білеміз. Біз есептің сұрағына жауап бердік. Сонымен біз есепті шештік. Бұл пропорционал бөлуге берілген есеп. Бұл есепте баға, тұрақты мән, саны мен құны айнымалы мәндер. Есепті шешу үшін тұрақты мәннің мәнін табу керек. Берілген есепте баға. Бүгін сабақта осындай есептер мен оларға кері есептерді шығарасың.